Әбілқайыр Сқақов заманауи мектеп бағдарламасы бойынша жаңғыртылып жатқан мектептерге барды. Өңір басшысы Павлодар қаласының нөмір 7-ші және нөмір 1-ші мектептерінде болып, мердігерлерден оқу жылы басталғанға дейін жоспарланған жөндеу жұмыстарын жүргізуді талап етті. Павлодардың оқу орындарын жаңғырту жобасы өткен жылы іске қосылды. Оның мақсаты мектепті балалар үшін жайлы және тартымды орынға айналдыру. Осы құрылыс маусымының басталуымен нөмірі 7-ші мектепте күрделі жөндеу жұмыстары басталды. Онда 500-ден астам бала оқиды. Мердігерлер оқу орнының аумағын абаттандыру бойынша да жұмыстар жүргізуде. Қасбеттік бөлігін өзгертуде және ғимараттың ішкі әрлеуін жаңартуда. Алайда мектеп басшылығы құрылыс қарқынына наразылық білдіруде. Әртүрлі учаскелерде жұмыс күші жеткіліксіз. Бұл ғимарат 1-ші қыркүйекке дейін толық тапсыру керек. 1-ші қыркүйектен бастап оқу жылы басталады дәстүрлі түрде. Сондықтан дайындық болмаса, мына жерде 500 оқушыларымыз қай жерге барады, қай жерде оқиды? Біз 1-ші қыркүйекке дейін үлгересіңдер ба? 5 этажды ғимарат. Жоқ, тұрсамыз деген ол білмейміз деген сөз. Күштеріңіз бар ғой. Біздің өткенде бір ай бұрын жиында айттық, міндетті мойындадыңыз, енді қазір оны аяқтау керек дедік. Өңір басшысы мектеп аумағында орналасқан футбол алаңының сапасын тексерді. Оның жасанды жабынның сапасына күмәні депутаттық комиссияның өкілдері растады. Соңғы шешімді арнайы сараптама береді. Әкім құрылыс жұмыстарын қабылдауға мектептің қамқоршылық кеңесі мен ата-аналар қауымдастығын тартуды тапсырды. Әбілқайыр Сқақов нөмірі 1-ші мектепте күрделі жөндеудің аралық қорытындысын бағалады. Мұнда да ішкі үй-жайлар толығымен жаңғыртылып, жаңа спорт алаңдары орнатылуда. Осы оқу орнында да құрылысшылардың жетіспеушілік мәселесі көтерілді. Құрылыс басқармасы ГАСК, білім басқармасы жеке топ техникалық надзор бақылайтында топ құрып күн сайын бақылауға аламыз. Маған күн сайын тәулік бойынша да ақпарат беріңіздер. Қанша адам қай қабатта, сыртта, іште бәрін қадағалап отыр, содан кейін шешім қабылдайтын боламыз. Үлгере алмасаңыздар, қазір айтыңыздар, үлгере алмаймыздар, күштеріміз жетпейді, онда не үшін ұмтылдыңыздар? Облыс әкімі Павлодардың басқа да құрылыс учаскелерінде болды. Сарыарқа шағын ауданында 650 орындық жаңа мектептің құрылысы аяқталуда. Мердігерлер жұмысты мерзімінен бұрын аяқтауда. Алайда жұмыс қарқынына жаңа оқу орны үшін жылу желілерін ауыстыруға мүмкіндік бермейтін ескі қамыста жасалған екі үй әсер етуі мүмкін. Бұл мәселені қалалық әкімдік шешетін болады. Шедрин көшесінде Бейсен Ахметов атындағы педагогикалық колледждің оқушыларына арналған 200 орындық жатақхана құрылысы басталды. Тұрғын үй кешені оқу орнынан бірнеше шақырым жерде орналасады. Өйткені қолайлы учаскені табу мүмкін болады. Әбілқайыр Сқақов колледж бұрыннан осындай жатақханаға